Бұл Шіркін Лайв. Өткен бағдарламада сіздер әншілеріміздің дауыс беру арқылы командаларындағы әлсіз екі қатысушыны жобадан шығарғанына куә болдыңыздар. Бейбіт Қорған бастаған достар командасы әнші Әйкерім Қалаубаева мен қош айтысуды жөндеп тапты. Мен басымды қалай көтеріп келдім, дәл солай басымды көтеріп осы жобадан шығуға дайынмын. Ал Ақылбек Жемедейдің басшылығындағы жастар тобы бұл жолы ерке қыз салтанатты қалаға аттандыратындықтарын айтты. Менің ойымша біздің арамызда бұл проектте онша, ну, в принципе, им не обязательно здесь находиться. Они и так это все умеют делать. Олар біледі, олар бәрін істей алады. Неге біз сияқтыларға осы жерге қалып, білмейтіндерге білу үшін мүмкіндік бермеске? Осылайша екі команда жобаның қызған шағына жеткенде топ құрамындағы адам санын азайта түсті. Қандай жағдай болмасын, біз бір-бірімізге ренжімейміз деп уәде берісті. Сөйтті де достасқан түрде ауылда 9 күн тұрған аруларды құрметпен шығарып салды. Бүгін мен ойладым, егер менімен осындай нәрсе болса, ешқашан жыламаймын деп. Ауылда әншілеріміздің саны азайғанмен біздің сайыстарымыз одан әрі қыза түспек. Сондықтан сіздер де сүйікті командаңызға SMS арқылы дауыс беруді бір сәтке де тоқтатпаңыздар. Назар аударыңыз. Дауыс беру 13 қарашаға дейін жалғасады. Бұл күннен әрі қарай жолданған SMS-тер дауыс жинау орталығына түспейтінін ескертеміз. Жастар командасының құрамында Алмас Кішкенбаев, Асыл Беделхан және топ басшысы Ақылбек Жеменей. Ал Бейбіт Қорған бастаған достар тобында Динара Қырықбаева және Нұржан Керменбаев. Бүгін қос команда жай ғана сайысып қана қоймай, қайырлы іске білек сыбана кіріспек. Олар көрші ауылда асарлатып соғылып жатқан мешіт құрылысына атсалыспақ. Ендеше жұлдыздарымыздың жұмылдырылған жұмысын бірге тамашалап баға берейік. Қыздар, жігіттер, міне көрші ауылға да келдік. Байқасаңдар, дәл мына жерде жаңа үлкен мешіт салынып жатыр осы ауылда. Бүгінгі тапсырма командаға, екі командаға берілетін асар болғандықтан, біз сендерді бүгін осы жұмысқа жұмылдыруды жөн деп таптық. Тамар асар ма? Білмейтін болсаңдар, асар бұл қазақта ақшанан айтады ғой, жұмыла көтерген жүк жеңіл болады дейді. Ағайын, туыс, бауыр, достар барлығы жиналып, осы бір жұмысқа белсене кірісіп кетеді, тез бітіру мақсатында онымен қоса бас қосу, әзілдесіп деген сияқты. Міне, өздерің көріп тұрғандай, өздерің білетін боларсыңдар, мешіт салу бұл киелі қасиетті парызы әр адамның. Сондай ақ бұның сауабы мол. Қазір енді қыздар жігіттер мешітке барып кірейік, сондықтан сол жақтан бізді ағаларымыз күтіп алады, ары қарай тапсырманы солар түсіндіреді. Ассалаумағалейкум. Сәлеметсіздер. Уалейкум ассалам. Келіңіздер. Қош келдіңіздер. Сәлеметсіздер. Аға, үлкен мешіт салынып жатыр деп естіген соң келдік енді сіздерге көмек беруге. Жігіттер қыздарды алып. Алуымда балаларым, қош келіпсіздер. Асарға келгендеріңізге барлықтарыңызға рахмет айтамыз. Жігіттерге, қыздарға қандай тапсырма береміз? Қазіргі тапсырма, мен қазір түсіндіріп айтам. Екі командаға екі бөлік тапсырма, бірдей. Жұмыстың көлемі бірдей. Енді қыздар жағына кішкене ауыр жұмыс бермейтін шығармыз? Жоқ, қыздарға, балаларға көмек кірпішін әкеп береді, қоспа соны әкеп береді. Қыздардың жұмысы сол. Негізгі дуалды көтеретін жігіттер. Асар дегенді білеміз енді кішкентайымыздан. Өйтіп біреудің асарына барып көмектесіп көрмегенмін да, негізінде әңгіменің шынына келгенде. Бірақ енді бүгін осы көзбен мөлшерлейміз ғой, сіздердің бағдарламаларыңыз арқылы асарды да көрдік та, шынын айтқанда өте керемет кетті негізінде. Оның негізгі ең кереметтігі бұл мешіт салынып жатқан әдемі мешіттің біздер үлесіміз қосып тұр сол жерде. Дуал көтерілердің алдында жіп тартылады. Сол сызықтың бойымен болу керек. Арасына ештеңе қосылмайды ма? Артысына қосылады. Ол үстіңгі қоспамен қосылады. Екінші қатарға қалай қойылады қыштар? Екінші қатарға кірпіш былай келеді. Байланысы болады. Е, е. Қыздар, жігіттер,
тапсырма түсінікті ғой. Абдаға, бұл биіктігі қанша сантиметр болу керек? Ана жерде көрсетілген ау деме шамасы? Биіктігі 80 сантиметр болады. Сол жерге келгенде біз тоқтатамыз. Сол жерге тоқтатамыз. Қанша уақыт береміз екі командаға? Екі командаға 1 сағаттан уақыт. Яғни 1 сағатта олар көтеріп үлгерулері керек, иә? Осы 80 сантиметрді терезенің астына дейін биіктік сол. Соған дейін көтеру керек. Жұмыстың толық біткеніне және сапасына қараймыз ба қалай? Жұмыстың сапасына қараймыз. Бейбіт, Нұржан, Динара, тапсырманы түсіндіңдер ғой, иә? Міне сіздерге қолғаптар. Енді мұндай қара жұмыста міндетті түрде қолғап келген дұрыс болар. Міне бір шелек сендерге берілетін, иә? Бір балға бір қалақ. Қазір уақыт бірдей екі жаққа белгіленеді. Сондай-ақ енді бейбіт өзің топтың басшысың ғой. Кім немен айналысады? Кім қалай, кім жасайды деген? Мен қалаймын. Қасып тұрасын солар болады ғой, қышпен бірге жұмыс істеу керек. Сәттілік тілеймін ендеше. Жастар командасы, сендерге міне қолғаптарыңды ұстаңдар. Содан кейін қазір сендерге берілетін құралдар бұл шелек, міне балға қалақ. Осы құрал жабдықтардың көмегімен жұмысқа кірісесіңдер. Кім не істейді, өзара бөлісіп алдыңдар ма? Сіздер мен қалап көремін, сіздер көмектесіп негізінде бірге қалайсыз барлығы. Үш, екі, бір. Уақыт кетті. Біз бүгін көрші ауылда салынып жатқан Шолақ Қарғалы деген ауылда салынып жатқан мешітке барып көмектестік. Мешіттің бір қабырғасын көтеруге көмектестік қолымыздан келгенше. Қабырғаны түзу қаламдар балаларым. Раствордың қалыңдығы 1 сантиметр болады. Бірінші рет мұндай өмірімде жаңағыдай сауап дұрыс жолда жаңағыдай мешіттің салынуына қолымыздан келгенше кіріп шығалап сауап жинау деген сияқты ғой. Біздің исламды мұсылман еліміз, сондықтан сондай бір жақсы ниетпен, жақсы бір көңілмен, сондай бір жақсы сезіммен жасадым. Мен 25 жасыма толғалы бері арманым болатын, қалай да бір жағдайым келген уақытта мешіт салуға көмектесемін деп. Өсіп-өсіп бір екі жылда өздерің үй салып аласыңдар, бәрін асасы. Бәрін алып тастау керек өзі. Бәрін қайтадан алып тастайын, алып тастайын. Мынау бар ғой, не жерінен алып қойып біздер? Еще су бөлмес жерінен. Оны бірге көтерді, кіріп қалай беріңіз? Бүгін мысалы Нұржан менің ойымша 100%-ға енді берілген жоқ. Неге дейсіз? Өйткені мүмкін түнде ұйықтай алмаған шығар, мүмкін білмеймін не болған бүгін Нұржанмен. Бейбіттің жұмысы жақсы болды. Мен әкем өзім строитель, марқұм әкем өзі строитель, бірақ білмеймін енді өзімді айтады ғой орыстар, яблоко от яблони далеко не падает деп та. Бірақ почему то бұл іс менікі емес сияқты. Көп нәрсе өз командама жасадым бүгін. Мен қыз болғандықтан мүлдем қараған жоқпын бүгін. Кірпіш тасыдым. Мысалы менің де арқам ауырып, өзім де ауырып жатыр, мен бірақ өз командама көмек көрсеттім. Көмектеспейміз. Нақты жұмысқа қаладым мен. Су да келдім, жаңағы құмды да келдім, жаңағы сементті, балшықты. Қаладым да бәрін бірге істедік. Біздер үшеуміз, асыл алмас үшеуміз жаңағы нақты сенім. Кірпішалық біле сенім. Ниет біле сенім болған жоқ ондай. Бір жетті бәрі алмас. Мен күрекпен цементті алып, кірпіштің үстіне қойып, содан қолғап, қолымда қолғап болған, сол қолғаппен, қолыммен өзім сол цементті жайдым. Мазам, мазам, мазам.
жай ғана көмектесесің дегеннен кейін кірпіш, әдем кірпіштерді Ақылбектің қасына қойып жинап жатқан тұғым. Және де мынандай ұсақ-ұсақ бөлу керек қой, ана балғамен. Соны бөліп дайындап қойған болатынмын. Енді үлгермей бара жатқаннан кейін менде ат салысып айтады ғой, бірлік болмай тірлік болмас дейді ғой. Сондықтан да Алмаз екеуміз сөйтіп ат салысып көмектескеніміз жөн деп ойладық та, және де сондай жұмыс атқардық. Кейбір сендер қалып барасыңдар. Ақылбектер деп. Біз зато сапасына қарап отырмыз ғой. Асыққаннан не пайда? Жағасы жайсыз жары болса. Біз бұл жерде негізі басында бөлісіп алған болатынбыз жұмысты. Мен лай тасып тұрамын деп, асыл ана жерде қыштарды беріп тұрады, алып беріп тұрады, ал Ақылбек қалайды. Байқасаңыздар, командада адамдардың саны азая бастады, ал керісінше тапсырмалар күрделене түсті. Жұлдыздарымыз қызу жұмысқа кірісіп кетті. Кезек кездесуден кейін өздеріңізге белгілі, әрбір командада 3-3 қатысушыдан қалған болатын. Сүйікті орындаушыңызды қолдағыңыз келсе, онда SMS арқылы дауыс беруді ұмытпаңыз. Қазір уақытты 20 минуттан кейін тоқтатамыз, сонда жеңімпаздың кім екендігі анықталады. Мұрақтың кішкенде күрек бол. Енді үш адамға енді кезек-кезек уақытта тимейді, күректіңді енді қолыма тимегеннен кейін енді ана қолмен, перчаткамен, сол жайған цементті, құйған цементті жаюға тура келді. Өйткені ана күте берсек уақыт өтеді ғой, сондықтан да ештеңесіне қарамай, ана цементті қолмен қолып, жайып-жайып, сөйтіп, ары қарай кірпіштерді салып, сөйтіп бітірдік. Жұмысшана шаршаған жоқпын, жаңдай асарда мешітке көмектескен негіз бөлек сезім екен. Ол жерде кәдімгідей ашылып кеттік. Шынын айтсақ, біз кеше дұрыс ұйқымыз болмай өтті негізінде, бірақ оған қарамай жаңағы жерде қызық кеттік та. Бірақ Алла тағаланың өзі бір көмектескен деп отыр та. Главный жаңа алдыңғы проходының жаңағы ең әдемі жерін негіз қаладық деп ойлаймын. Мен негізі қарап көрдім, ең әдемі жер екен. Енді мана сол жерде бір аталарымыздан естіп отырмын. Осы дүниеде бір кірпіш қаласаң, ана дүниеде үйің дайын тұрады дейді. Тоқтатамыз, уақыт бітті. Болды жігіттер, қоя салыңдар енді, болды. Аса, болды. Абыт аға, жұмысты көрдіңіздер, енді бір сағат біздің уақытымыз өтті. Екі командада барынша қызу жұмысқа кірісті деп ойлайым. Бір командаға 10 ұпай, бір командаға 8 ұпай беруіміз керек жобаның шарты бойынша. Көріңіздер жұмысты, бағалаңыздар. Бағалағанда жүйрікпен жүйрік озар жарысқанда дейді ғой. Сондықтан мына жастар командасы ұқыптылығы менен, сонда жылдамдықтары мен оларға 10 деген баға беремін. Абдаға, келісесіз ба? Құпасыз жасаған сияқты болды да маған. Енді мен жастар командасын замандаған емес, бірақ өзімнің ойымды айтып жатырмын да. Біздікіне қарағанда олардікі сапасыз сияқты да. Достарға 8 бал береміз, айналайындар. Абдаға, сіз не дейсіз? Ақылбек бастаған команда жылдамдығымен бір қатар озып кетті. Сапа жағынан да бірдей, сапа жағы екі жағы бірдей болып тұр. Бұл жылдамдық. Алдынан қарындыңыздар ғой, бұлайынан дұрыс. Бәрі дұрыс. Түзілік жағына бәрі дұрыс. Екі команда кеді бірдей. Артаға бәрі әділ болды ғой, иә? Әділ. Ешкім ренжімейді. Ренжімеу керек. Ендеше жігіттер, жүлде құтты болсын. Ең бастысы сендер бүгін асарға қатысып, көп үлес қостыңдар. Сол үшін барлығымыз қол сапалақтап қояйық. Көп ренжіп болмасын, бір-бірлерінің қолдарында алып қойсаңдар, не дегенмен бірге жұмыс істедіңдер ғой. Бір кірпіштің өзі үлкен не дейді ғой. Сау. Бір үй тұрғызғанмен бірдей дейді. Қандай шешім болмаса да, біздің көңіліміз толық болды, өйткені біз мешіттің салынуына қолымыздан келгенше көмегімізді тигіздік. Асхат, мен
меніңше бүгінгі жұмыста 8-10 ұпай деген болмау керек сияқты еді. Негізінен мешіт салу сауабыс болғаннан кейін тең-тең бере салғанымыз дұрыс сияқты еді ғой. Маржан, бұл байқау сондықтан барлығы да тең болу керек, және де ешкімде де өкпе реніш болмау керек. Сондықтан менің ойымша бүгінгі баға әділ берді деп ойлаймын. Олай болса, біз де өз үлесімізді қосайық. Ах, дұрыс салдым ба? Шамамен осылай. Зу болды ма? Зу болды ау деймін. Бұл шеркін лайф. Біздің жобамыздан әрі қарай көретіндеріңіз. Қашан келдіңіз ауылдан? Қазір келдің ба? Иә. Бәсе. Ой, молодец. Мені тұрып. Сатанат пен әйгерім кетіп қалды. Неге? Түрмеден қашқан бөлтірік. Балғудияның қайтыс болғанда да 40 жылдан асып кетті. Бұл дұрыс емес нәрсе, дұрыс емес деп айту керек. Негізі біздің қалағанымыз бар ғой, әдемі шықты бұлардың. Бұлардың шеттерін қарағанда вообще невозможно ана жерде. Қытырлап сынып вообще шынын айтайын, мен мына адамдар айтпай кішкене өтірік үндемей отыр едім. Түптері деген вообще салынбаған мына беттер. Іштерінде қиыршық тастар ма білмеймін, невозможно ана жерде қарауға. Біздікі әдемі шықты. Тастар сіздерде неге жоқ? Біздікі әдемі шықты. Былай бүйтіп көз салып қарап қаласың ғой. Сол кезде андай қалай болса апуға болсын бұл жаңағы мен сізді жинау керек деген сондай сияқты болып маған көрінді. Ой, оған ренжімейсіздер, ол менің көзқарасым. Әншілеріміз сауапты іс жасауды одан әрі қарай жалғастыра түсті. Бұл жолы олар өздері тұрып жатқан көше бойында орналасқан көршілеріне көмекке бармақ. Бұл жұмыста олардың аталмыш еңбегіне ешқандай ұпай берілмейді. Ең бастысы көршілердің алғысы. Ендеше іске сәт. Қашан келдіңіз ауылдан? Қазір келдің ба? Қазір. Ой, бәсе. Көрінбейсің ғой кешеден бері. Амансыздар ма? Ассалаумағалейкум. Сәлеметсіздер ма? Қалдарыңыз қалай? Жақсы әке. Ассалаумағалейкум. Қалай? Осы үй ма бізді? Әй балам! Біз көршілерге барып, қарап шөп жолдық. Енді шынымен айтсақ, ол үйдің жұмысы көп екен. Біз келгенімізде байқап қалдық, арам шөп те көп. Көп нәрселерді тазалап, орын-орындарына қою керек. Басты мақсат шарбақты көтеріп қою керек болды. Себебі қораға есік алдына кіріп келген кезде менің ойымша шарбақ беріп жатқан онша әдемі емес. Сондай уақыт болды. Иә, сондай бізде, осындай шерттің науқан уақыты міне. Шарбақтарды, бір сады қисайып жатқан шарбақтарды орнына қойып, енді қазір тіп-түзу, тіп-тіке, көзге өте әдем болып тұр. Содан кейін арашып жылдым. Бес алты жыл болып қалды ма мына жер? Бес алты жыл болып қалды. Сол жылда жинап, мына варенье жасаймыз. Көп бола ма малина? Көп болады малина. Мынаның бәрін ашып, астынан көтеріп. Астынан көтерсеңдер, астынан шығады. Иә. Сатанат пен әйгерім кетіп қалды. Неге? Енді сондай проект не болды да? Шығып қалды ма? Жағдай ақы. Әдемі. Тұрыстай, тұрыстай. Сонда тереміз де варенье жасап. Шын айтқанда мынау ауылдың жұмысынан негізінде безіп кеттім да. Кейбір жұмыстарды истің алды анау мынау арам шөптерді алды деп көрсін шарбағын көтеріп берді, сосын арам шөптің бәрін жұлып берді, жағып оттың оны жақтық. Содан сіздерге біздің жұмыстарымыз ұнады ма ұнаған жоқ па, бірақ барлығын дұрыс жасаған сияқтымыз.
шарланы дұрыс жасаған сияқтымыз. Ағашын жарып бердік, шөбін орнына салып бердік, ағаштарын орнына салып бердік. Міне ағашты жарғаннан кейін енді ең қиын жұмысты маған қалдырған шығар жігіттер деп ойлаймын. Сол ағашты жинап орнына алып бардым. Жасадым жайына түсіріп қойдым. Жатырсыңдер балалар, рахмет сендерге көп-көп. Мына ағашты жарды, мына дела қыздар мынаның бәрін тасып берді. Рахмет бұларыңа да, жарығым айналар, рахмет айналар. Бай бізге еңбек еткен үшін тамақ берді жаңағы. Сіздер өзбектер сияқты тамақ шығылдым. Ана балалар шылмай қалды ғой, шкәр беремін ол балаларға. Рахмет сіздерге. Жақсы, сау болыңыздар. Естіңіздер, иә. Достар командасы, достарыңыздар. А, достар, мақұл мақұл. Динара кеттім. Ола кетіп қой мақұл. Барынша құрылғанда арам шөптерді алдық, өртейтін шөптерді өртедік. Бүгінгі жетеді шығарып тұрмыз. Рахмет сіздерге. Құлыстарын алдыға жүре берсін. Құдайшы. Құлыстарын алдыға жүре берсін главны. Рахмет. Сағы келеміз сізге осы. Сұрта. Түскі үзілісте достар командасының капитаны Бейбіт Қорған Үмбетәлі ауылындағы жанкүйерлермен кездесуге келді. Жанары оттай жанып жүрегімді шоқтай қарып сұлуларды көргенімде жаным тағат таппай қалып қазағымыздың атын шығаратын жас әнші болғандықтан шетелге көп шығып тұрасың. Сол кездерде бір қиналған сәттерің, не болса Қазақстанның жақсы жағынан естіп қуанған сәттеріңнен бір есіңе түскен заттарды айтып берсең. Турцияда жүрсек, бізге бір түрік айтады: "О, жапын, жапын" дейді. Мен айтамын: "Ей, қайдағы жапын, ей, біз сол қара біз Қазақстан" десең, "О, футбол, футбол" дейді. Бұлар неге футбол деп айтып жатыр десең, біз кеше біздің Қазақстан Турциядан 6-0 болып жеңілген дейді. Ой, ана жерде жынданғанымызды көрсең біздің. Ей, не еді футбол, не футбол деп. Намысына қатты тиеді екен енді бұл жерде енді. Не Турциядан, не Ресейден сізге осында қал деген ұсыныс түссе, не істер едіңіз? Жағдайыңызды жасаймын десе. Қазақта бір үлкен бір сөз бар. Басқа елде сұлтан болғанша өз жерінде ұлтан бол деген бар. Осы ауылда тұруға жоспарларыңыз бар ма? Енді сіз маған үй салып берсеңіз келіп тұрамын мен. Жер берсеңіз. Иә, жер берсе келіп, конечно, тұрамын мен. Сіздің әншіліктен басқа қандай өнеріңіз бар? Сол өнеріңізді қазір көрсете аласыз ба? О-хо-хо. Әншіліктен басқа жаңа айттым ғой, актерлік өнеріміз бар. Орыстың киноларына бір пародия жасап жіберейін. Қазақфильм киностудиясы. 1973 жыл. Фильмді дубляж жасағандар: Есім Сегізбаев, Фарида Шәріпова, Нұрлан Өнербаев, Атагелді Смайылов деп бәрін айтып шығады. Десе бір жазу шығады, орысша бір жазу шық деп жазу шығады, оны қазақшасы аудармасы. Түрмеден қашқан бөлтірік. Сонда бір орыстың қызы жүгіріп бара жатса не дейді? Маша, сіздің совхозыңызға күнде келіп жатқан жоқпыз ғой, сізге не болған Маша? Сен ана Машаны жылап жатып айтып жатқан сөз ол. Володяның қайтыс болғаны да 40 жылдан асып кетті. Жатқан жері шәйлі болсын дейді. Фильмнің соңы деп бітеді сонда жерде. Жаңа сұрақ қойған қыздар мен жігіттер, қолдарыңызды көтеріп былай қарай шығып тұрсаңыздар дұрыс болар еді жаңа. Ал енді қыздар, тамаша тойдымнан мен таң атырсам, сол кезде жаныңда сен жан отырсам, тамаша жексенбі күн көл басында тынықтан балық аулап бал отырсам. Yeah.
жердің ауырайы құбылмалы болса да, біздің жұлдыздардың мінездері бір шама тұрақтана бастаған сияқты. Бүгін біздің ауылдағы 10-ші күн, бұл Шіркін Лайф. Сонымен ең әуелі жастар командасымен таныстыра өтейін. Топ басшысы Ақылбек Жеменей. Топ мүшелері Асыл Беделхан және Алмас Кішкенбаев. Ал достар командасының топ басшысы Бейбіт Қорған. Топ мүшесі Динара Қырықбаева. Және Нұржан Керменбаев. Сендердің командаларыңа қатты сезіліп жатыр ау деме? Кешегі қоштасудан кейін салтанаттың жоқтығы, дауыстарың бәсең шығып қалды. Жоғында оған азғынтай не істейміз ғой жаңағы. Көңілімізде кірбін болады, бірақ бүгін біз деген біраз жұмыстар жасап қалдық. Біз қазір неге сөйлеуге де шаршап отырмыз да. Өйткені бүгін біз бүгін асарға барып көмектесіп өте керемет сезімде болып мешітке өзіміздің тасымызды қалып құда қаласа келіп көріп кетіп тұратын боламыз ғой енді алдымызда. Алла жаса сол жерге келіп намаз оқып та кететін шығармыз, құда қаласа көреміз ғой. Шынымен де бір жалғызсырағандай сияқты болып сезінем. Өйткені салтанат қасымда жоқ. Сөзіміз де азайды, күлкіміз де азайды, сонда бір түрлі бір сезімде. Динара, әйгерімнің жоқтығы білінді ма бүгін тапсырма орындауда? Әрине, білінді. Енді тек қана тапсырмада емес. Әйгерімді өте сағындым, әйгерім жетпейді. Бейбіт, енді бүгін асарға бардыңдар. Жай ғана асар емес, мешіт тың құрылысына үлес қостыңдар, өздеріңді бір рухани тұрғыда бір керемет сезініп жүрген шығарсыңдар. Енді біздің ол мешітке барғандығымыздың мақсаты жаңағыдай тапсырманы орындау сондай мақсат ретінде болды, бірақ біздің ішкі дүниеміздегі мақсатымыз жаңағыдай Алланың үйі деп, Құдайдың үйі деп жаңағыдай қолымыздан келгенше Алланың разылығы үшін деп еңбек етіп, дұрыс қалап, дұрыс жаңағыдай шын ниетімізбен, шын көңілімізбен. Алмас, не айтқың келеді? Свет өшіп қалды. Негізі мен көрермендер үшін айтып жатқаным. Ол жерде свет өшіп қалды. Бүкіл камераның барлығын тоқтату керек болды. Сол себептен жұмысты да тоқтату керек болған бір 10 минутқа. Бірақ біздің достарымыз, қарсылас команда өздеріне берілген тоқта деген тапсырмадан бөлек олар жұмыс жасауды әрі қарай жалғастырып бастады. Сол себептен мен ашуландым, бізде сөнгенін жалғастырып кеттік. Сол дәл сол сәтте светті қосып, жарықты беріп, әрі қарай жұмыстың барлығын бастап аяқтады. Сол мұн аяғында біздер паузада тұрып, не болды, қашан басталатын болды деп, жайлап қарап отырсам, мұн аяқты бірдеңе қимылдап отқан сияқты да. Жайлап қарасам, бір бұрышты асыл тығылып алып, бір кірпішті салып, бет-бет қарап қойдым көзіме. Қойсашы енді. Ладно деп бір тасты қайтан алып сайды. Сосын жақсы деп біраздан кейін отырсам, Алмас мұны яқтан. Мұнан неге мұнан? Деп бейтіп жақсы жіберіп, сізден жіберіп атыр екен. Сосын енді бізде қарап тұрамыз ба? Сөзің бөлейін, біздің жанымызда, сендердің жандарыңда да, біздің де жанымызда қазылар алқасы тұрды. Әділ қазылар алқасы тұрды, барлығын қадағалап тұрды. Мен жалпы сұрап тұрдым ол кісіден. Мына жерін осылай қылып қоя берсем болады ма? Майда тастар қоя салсам болады ма деп? Иә, болады деді. Енді оның ең басты бағасын ел берер. Мен өзімнің ойымды айтып отырмын. Негізі былай кішкене-кішкене тесіктер қалдырғанымыз, өйткені соңында толтырылады бұл цементпен деді. Содан кейін жүреді енді онда алғырай. Ол цементпен толтырылмайды, оның арасына тас салмасаңыз, оның үстіне цемент құймасаңыз, ол тесік болды. Тастар майда-майда тас болды, бола берсін деді, сосын болды, біз арғарай жалғастырамыз. Жасағаннан кейін шын. Жоқ, ұтылған адамның әңгімесі құрсын деп. Просто біздегі менің ойымша бәрлік тесікте жоқ, ештеңе де жоқ. Бәрі ровно әдемі. Үлкен кісі үлкен атаның айтылған сөзінен кейінгі екінші төреміздің жаңа сөйлеген сөзді ол кісі айтады, негізінде мына достар командасының салған тастарын дүзу салынған. Бірақ мен ол үлкен кісімен спорласатын ондай дәрежеде болған жоқпыз. Ол кісінің жасы үлкен болғаннан кейін. Ол кісі біздің қасымызда тұрғанымен сіздердің істеген жұмыстарыңызды сол ана тесік жабылмаған тесіктерді ол кісі көре алмады. Оның жасы бір талай көрмеді. Ол кісі көзін жапты дейсің. Жоқ, әңгіме жапқанда емес. Өле сен
дұрыс емес нәрсені дұрыс емес деп айту керек қой. Ол жерде мен жарыстың ешқандай бөлі. Ол сіздер алған бағаларыңызды алдыңыздар. Мен сіздерге ол дұрыс емес или ана мына деп отқан жоқ. Мен просто мешітке, ладно, ол басқа жерде салатын болсақ, сала беруге болады. Қалай болса солай, ең бастысы там тезірек салып-сап, тезірек көтеріп-сап болса. Енді ол жерге енді дұрыстап салу керек еді, тесіктерін мен шын ниетіммен бәрін жауып, бәрін. Шын айтайын, негізі біздің қалағанымыз бар ғой, әдемі шықты да бұлардікінен гөрі. Бұлардың шеттерін қарағанда вообще тіпті невозможно ана жерлер пытырлап сынып. Вообще, шын айтайын, мен мағадан бері айтпай кішкене өтірік үндемей отыр едім. Түптері деген вообще салынбаған мына беттері. Іштерін қиыршық тастар ма білмеймін, невозможно ана жерге қарауға. Біздікі әдемі шықты. Тастар сіздерде неге жоқ сол? Біздікі әдемі шықты. Дәл қазіргі айтылып жатқан әңгіме кішкентай баланың әңгімесі сияқты. Уже кішкентай баланың әңгімесі. Біз немқұрайлы қараған жоқпыз. Біз барлық күшімізді салдық, бұрышын түгелін шығардық. Біз ешқандай немқұрайлы қараған жоқпыз. Өйткені біз жалпы енді мен бұл жерде бір басқа салып жатқан шарбақ забор емес, біз мешіт салып жатырмыз, сондықтан да біз әдемі барлық күшімізді салдық. Жоқ, үлкен жауап керек. Жоқ, менің ойым сенде былай бейтімен көз салып қарап қаласың ғой. Сол кезде андай қалай болса апыл-ғұпылсы бұл жаңағыдай тез-тез самый главный кірпіштер орнында тұру керек, сол әйтеуір весі жиналу керек деген сондай сияқты болып маған көрінді. Оған ренжімейсіздер, ол менің көзқарасым. Жігіттер, қыздар, ұрысып андай мындай не болмай ақ қойсын. Мен айттым ғой бір ауыз сөзбен, ол біріншіден бізге үлкен сауап болды. Екіншіден бұл жерге баға беретін міне көрермендер. Негізінде жігіттер, достар тобы болсын, жастар тобы болсын, ар жағында барлығымыздың бірге жасаған жұмысымыз. Сондықтан да анау мынау деп тек қана сұрайтынымыз мына жерде мұрыс қалып деп керек жоқ. Бір жасағаннан кейін ол жерде тесік болмағаннан кейін өйтіп айтып керек жоқ та. Дос болайық, бірге болайық, давай. Бірге жасалған нәрсе ғой. Жігіттер, қыздар, бұған дейін құрылысқа араласқан адам бар ма? Иә. Нұржан, сен қалада өстің ғой. Құрылысқа араласқан адам бар ма? Құрылысқа араласқаным жоқ, бірақ марқұм әкем өзі негізі профессиональный строитель болған. А барлықтарың бүгін бірінші рет па? Сонда барлықтарың үшін? Иә, бірінші рет. Бұл көр жұмыс. Бейбіт. Сен үшінші. Мен үшін бірінші рет емес, талай рет ондай кірпіштер қалағанбыз. Талай жер, талай үйлердің ауылдық жерде жаңа ауылда көбінесе. Сондықтан білеміз де оны. Сондықтан ғой осылай айтып отырмын. Менімен сіз таластырудың қажеті жоқ еді дейсің ғой. Жігіттер, қыздар, бүгін сендер ұлдар, қыздар деп сендерді бөлген жоқпыз ғой. Тапсырманы барлықтарыңа ортақ бердік. Қалай екен? Айтпақшы, қыздармен бірге жұмыс істеген, қыздар жігіттермен жұмыс істеген қалай екен? Жоқ, негізі бұл өте керемет. Негізі еркектердің жұмысы ғой, ер азаматтардың жұмысы. Бірақ кірпіштер ауыр емес. Қыздардың кәм кіріскеніне мен кәдімгідей екі қызға дуал шапалақ бұл кезде. Расында да екеуіне бірдей, екеуі екі жақтан кәдімгі жүгіріп жүр. Асылды да көрдім, біздің жаққа келіп жаңағыдай анау балтамен жаңағы тезірек жарып жүгіріп келіп тез оперативно. Нұржан, сөз осында, біздің асыл негізі молодость. Азаматтай сәл спонсор болса негізі строитель болып кетейін түрі. Мықты қалайды екен. Бір корпорация ашып жіберетін түрі бар дейсің. Ағамыз бар ғой. Ағамыз Әділқазы ағамыздың өзі таңғалды негізінде. Балтаны алып алып. Енді біздер бізде андай болған жоқ қой. Біреу кірпіш тасиды, біреу су тасиды дегенбіз. Үшеуі бірге кеттік қой. Бірге ешкім ештеңе қарамайды. Жұмыс жетпей тұр, соны каждый жасай бере. Иә, жасай бер, тоқтаған жоқпыз. Анау да суға келеді, анау қалақпен қолмен кетіп қалдық даже. Біз сонымен ұтып кеткен шығармыз деп ойлаймын. Қолмен алып жіберіп динарада перчаткамен жіберді, одан кейін перчаткамен шешіп тастады. Перчаткамен алдық қой, перчаткамен алдық. Қатты кетті, асыл енді мықты екен негізінде. Динара, енді бүгін жігіттермен тапсырмаға бірге шықтыңдар ғой. Бір көңіл толмаушылық жерлер болды ма? Жігіттердің бір жайбасарлығына қарап, бір сондай бір сенің көзқарасыңнан байқаған сияқты болдым да мен, неге біздің жігіттер асықпайды деген сияқты. Иә, кішкене болды, өйткені Нұржанға қарағанда. Нұржан, білмеймін, мүмкін ұйықтаған жоқ па? Нұржанның өзі жай қимылдайтын сияқты ғой. Жоқ, олай болған жоқ. Мен расында да кәдімгідей бүгін ұйқы қысты, кәдімгідей қысты. Оны бейбіт те айтты маған, ол Динара да айтты, съемканың алдында маған айтты да. Оян қазақ деді ол. Оян қазақ, қашанға жүре бересің деді ол. Негізі қатты сезіледі екен. Әйгерім барда, Салтанат барда сендер көңілді отыратынсыңдар. Дауыстарың жарқын-жарқын шығатын. Сайыс қиындап кетті сосын, адамдар да кішкене қиындап жаңағы уже бір бірін жаңа минустарын іздеп сондай болып отыр да. Оны керек жоқ деп ойлаймын да. Ана дауыс берді ма, ұтты ма, значит алды кетті. Кеше кім дегім кетсе де, осы жерде отырған алтауымыздың екеуі кетсе де, кешегі қыздар кетсе де, то есть разница болмайтын еді да. Қыздардың жоқтығы осы жердегі көңілсіздікке алып бара жатыр негізі. Сендер бүгін мешітке асарға бардыңдар,
онымен қоса көршілерге көмектесіп қайтыңдар. Бүгін сендер қатты шаршадыңдар. Ақылбек, қатты шаршаған сияқтысың. Бүгін ауылдың жұмысынан безіп кеттің дегендей қылдың ба? Жаңа енді асардан безген жоқпын. Одан кейін шаршап келгеннен кейін жа үй жұмыстары бар дегенде мына көрші үйлерге кішкене көмектестік та. Барсақ енді шаруақтар құлақ болған бәрін орнына тұрғызып, арам шөптерден кішкене безіп кеттің да. Ана қалың арам шөптер дегенде қиылмайды да шамалы. Негізі сол асарда жасағандай жұмысты жасап тұрды ғой осы жерде де біраз жұмыс жасап тұрды. Сондай күш жұмсалды дейсің. Иә, көп күш жұмсап жүрдік. Шаршатып жүрдік кішкене. Ертең де шаршаймыз жігіттер. Өйткені біздің әрбір командадан бір-бір қатысушымен қош айтыстық, бірақ соған қарамастан біздің тапсырмалар жеңілдейтін түрі жоқ тапсырмалардың. Ертең жігіттер тракторға отырады. Трактор? Ол қалай отырды мен сон суть түсініп алсам. Көлік айдай аласың ол бір. Көлік айдай алмаймын мен. Мүлдем. Мүлдем емес, но так айдай аламын, так айдай аламын. Кішкене хабарың бар ғой. Шамалы хабарым бар, бірақ трактор қиындау болар деген ойда отырмын. Бейбіт сенші. Папамның інісі бар, Бауыржан деген. Бауыржан тәте дейміз. Сол кісі тракторист өзінің мамандығы. Қасында еріп отырып қарап жүретін. Негізі ойымда жоқ та, мен трактордың ішіне кіріп көрмедім да. Қалай айдалатындарын білмеймін да. Ол скорость па, қалай ол? Механика ма? Скорость-тікідер де бар. Кәдімгі үлкен Беларусь нелер бар ғой, тракторлар, кәдімгі 4 дөңгелекті шапқылайтын көп тракторлар бар ғой. Олардың енді скорость бар. 5-ке дейін, 5-ке дейін болады, 6-ға дейін скорость баратындар бар. Енді ол ешқандай қиындығы жоқ, оның ең бастысы жаңағы механика машина сияқты. Иә, механика машина сияқты, цепление, тормоз, газ. Ертең қыздар бөлек сайысқа шығады. Бүгінгідей бірге болмаймыз жігіттермен. Так, так. Ертең қыздар құрт жасайды. Динара, құрт жасауды білесің ғой? Бір-екі рет болған ауылға барғанда. Яғни дайын құртты ғана жасадың. Иә. Бірақ дайындап білмейсің өзің, дайындауды. Жаздың күндері ауылға барған кезде әжеммен бірге құрт жасайтын. Бірақ оның жартын жеп, жартын жасап, жай көргенім бар енді. Әжемді банкротқа отырғызатынбыз. Ертең былай болады. Ертең белгілі уақыт беріледі. Екі қыз, екі команда үшін сайысады және кім көбірек құрт жасайды, сол жоғарғы ұпай болады. Сондықтан бүгін қолды әбден жаттықтыру керек. Ертеңгі бас қосуда сендер көңілді отыратын шығарсыңдар деп сенем. Ертеңге дейін күшінеміз. Шеркін Лайв тележобасының келесі хабарынан көретіндеріңіз. Мен ойлап едім, құрттардың бәрі бір келіп бола ма деп. Қойын дегенмін ғой енді кішкене. Қаттар қазір қыздар кеткен соң қайтып тауыққа салып қайтамыз дейді. Қазір өлеп қалады. Айрық алып кетсіңдер. Өздеріңмен бірге алып кетіңдер дейсің. Өздеріңмен алып кетсіңдер. Үйдегі ағам болса айтатын шығар. Сендердің қолдарыңа не болған деп.